Бүгін Тараздағы базарлардың бірінде жойқын жарылшы самақ болды деп айыпталғандарға сот үкімі шықты. Бес адамға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Оларға террористік мақсаттағы топ құру, жарылыс жасау, қоғамдық қауіпсіздікті бұзу секілді бөлімдермен жаза кесу ұсынылған. Сондай-ақ тағы қосымша екі қылмыстық баптар мен террористік әрекет туралы жалған хабарлама жасау бойынша тағылған айыптар да бар. Алайда сот барысында террористік топ құру бабы бұзақылық бабына ауыстырылды. Тергеу барысында айыпталушылар өз кінәлерін толық мойындаған екен. Әрі мұндай қадамға бару себебін базардағы тұтынушыға таласып жүргеннен жасағандарын түсіндірді дейді мамандар. Сотталғандар Жұныс Қадыров, Оспан Кулов 4 жыл 8 ай, Шахбатыровқа 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Өтегеновке және Қожабаевқа 4 жыл 3 ай бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Еске салайық, өткен жылдың жаз мезгілінде жарылыс болады деген жалған қоңырау Тараз тәртіп сақшыларын аяғынан тік тұрғызған болатын. Ал тамыз айының соңында ауыл береке базарларының алдында тұрған Ауди автокөлігі дүйім жұртты шошытты. Иесіз көлік ішінен кенеттен көк түтін будақтағанда көпшілік тым тырақай қашып жарылыс деп жанталасқан болатын. Өйткені есік терезесі сым темірмен мықтап бекітілген темір тұлпар ішіндегі жарылғыш заттар дәл базар алдында іске қосылған. Кейін анықталғанда мемлекеттік нөмірі жоқ көліктен 152 газ баллоны мен 20 литр бензин табылды.